Армысыздар, құрметті көрермен қауым, бұл еркін ой бағдарламасы. Бағдарламаны жүргізетін мен Ықылас Ожайұлы. Ең әуелі студияға келген қонақпен таныстырып өтейін. Белгілі қоғам қайраткері, тарихшы, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Берік Әбдіғалиұлы. Беке, енді қош келіпсіз. Жалпы мынау мен алғашқы сұрақтың әлқисасын ең әуелі былай қойғым келіп отыр. Осыдан ұмытпасам 14-15 жылдың алдында сіз Қазақ миссиясы деген үлкен тұжырымдамалы дүние жаздыңыз. Ішінде енді шыны керек адамның жанын сүйістететін біраз дүниелер айттыңыз. Дәл осы аттас журнал шығардыңыз, Альманах. Ол да бір керемет журнал болды сүбелі. Енді осы сұрақты қоймасам маған өзімнің ұждан алдында сын болар еді өзіме. Ең әуелі осы миссияны не себептен жаздыңыз? Әуелгі сұрақты осыдан бастасақ. Осыдан енді ол 2004-2005-терде бастаған еңбек, одан да бұрын бастаған, алғашқы сол студент кезімде бастаған ойлар еді осы қазақ ұлтының дамуына. Ұлт, әрбір ұлттың дамуының өзінің бір саяси платформасы болу керек, өзінің бір қандай ұлт болып қалыптасады, қандай құндылықтар, жалпы толыққанды ұлт болып қалыптасу не үшін, қандай біздің кемшіліктеріміз бар, қандай артықшылығымыз бар, қандай қиындықтарымыз бар. Соның бәрін саралап, былай ұлт болып бүкті ұйыстыру, өйткені мынау тәуелсіздік алған жылдан бастап толыққанды ұлт болып қалыптаспаған халықта көптеген қауіптер бар. Жаңағы руға, аймаққа бөліну, дін жағынан да, мынау тіл жағынан да, әлеуметтік мәдени жағынан да көп мынау ауыл, жер, өңір бөлінетін, көп бөлінеді. Мысалы ол әлі дамымаған ұлттардың тағдырында сондай көп Азия елдерінде. Сондықтан оны ең басты соны біріктіріп алып кету үшін не істеу керек? Әрине ұлтшылдық керек. Ол әрқашанда бүкіл әлемде ұлттардың мемлекет боларында халықты ұлт қуатын ұлтшылдық. Ұлт, ұлт белгілі бір саяси платформаға тұрнамы біріккен кезде ол ұлт бола бастайды. Ұлтшылдық дегеніміз ол өзінің ұлттық ұстанымы, принциптері, мақсаты, миссиясы. Біз міне осындай халық болуымыз керек. Біз осындай мақсатқа жетуіміз керек деген әрбір елде ондай болды. Енді міндетті түрде құжат түрінде емес ол. Ол белгілі бір ұран, саяси, тіпті жырау болса да, бір өлең болса да, сондай өзінің идеясын білдіріп тұратын. Мынау ержүрек түрік халықтың өлеңдері көп қой мысалы. Оларда мысалы біздің алаш арыстары өте сондай мықты өз өзінің ұлт ретінде, ел ретінде алаш әскерін ұрандыратын, шабыттыратын өлеңдер, жырлар шығаратын деген. Оның өзі де сол. Абайдың қара жолдары да сол. Осы ұлттық кемшіліктерден қалай құтылсақ, қалай осы ұлт болып даму, не істеуіміз керек, жол көрсету, оның бәрі де сол ұлттық миссия жолындағы ізденулер. Соны ойда жүрген еді сол, әсіресе мынау осы 2004-2005 жылдары ол кезде қазақтың ұлттық тақырып бұндай бірінші кезекте болмайтын. Әрине, сол үшін сұрадым. Ол кезде бірінші кезекте либерализм, демократия, сондай бір не істейміз, қалай боламыз дегенде ұлттық бұлай дискурс дейді, бұлай пікір талас көбінесе бір саясатқа көп. Мен енді ол кезде мынау мемлекеттік қызметте істеп, сосын жаңа Ақжол партиясы болды, Алтынбек Сарсенбайұлы марқұм, жаңа Ораз Жандосы, Болат Әбілевтер, Әлихан Байменовтер деп жүргенде мен сол кездерін бірінші ұлттық либералдар деп қабылдадым. Міне алғашқы осы ұлттық либералдар өзінің мемлекеттік қызметте істеген және өзінің өзіндік ойы бар, көзі ашық, олар осы ұлттың дамуына жаңа бір тұғырнама беретін деп платформа сендік те солай болар еді де. Бірақ ол саясандырылып кетті. Сайлауға түсіп, билікпен қақтығысып, оппозициясына кетіп, саласына кетіп қалды да, ұлттық тақырып екінші, үшінші орынға түсіп кетті өкінішке қарай. Сосын солардан кеткесін мен өзім ғылыми жұмыспен айналысып жүрдім. Қазақ мемлекет университетінде осы ой мені мазалап жүрді. Сосын ізденіс ретінде мен бірінші мынау Алаш Орда үкіметінің мүшелері деген бір кітап шығардық шағын. Мен ол кезде кейін Алтынбек Сәрсенбайұлы қорының жетекшісі болдым. Сол жерден сол кітап шығар. Сосын желтоқсан мынау күресіне 10 жылдық па ол кезде 20 жылдығына ма мен бәрін көрсеткім келді. 10 томдық шығардық. Ішінде мынау барлық қайсар
bizim jigitler, kızlardın isimlerini körsetip, olardı organ soqqan milisionerler bärin isim, bükül kujat memlekettik komissiya boldu, Şakanov Muhtar baskargan, keyin konstitusionalık diler, Sabır Kasımovtar baskargan, son bärin jiynadında janağı kim Hasen Koca Ahmet ağalarımız men aqıldasıp 10 tomdıq şıgardıq. Ol da sol, osın izdeniş tuğun osın bärin. Aşarlıkka baylanıp alğaşkı kujattar jiynay bastardıq. Süytip jürgende son keyin osın manifesti jazım keldi. İ bunda әрине қазақтың алдында қалай біз ел боламыз, қалай өзімізді өз төңірегімізді басқаларды біріктіре аламыз. Мені сол мазалайтын тұғын. Өйткені ұлттық мемлекеттің ұлт көшбасшысы дейміз, ұлттық көшбасшылық енді бір әр ұлт өз мемлекетінің лидері болу керек былайша айтқанда. Өзі бастау керек көшті қазақ. Қалғандары біреу керек қазақтың төңірегінде. Бүкіл ұлттар. Сонда ғана бірлік болады. Бәрі тең дегенде ол арқасын қақтығыстар бола береді. Ол совет заманда тұғын, тұғыр не орыс халқы, орыстың қасына біріккендер, ол сол бірліктің, советтік бірліктің бір моделі. Ол модель бәр жерде бар. Мемлекет құрушы ұлт деген бар, соның төңірегінде біру керек. Ауылдың түңіне бірікпесе, онда жаңағындай әртүрлі қақтығыстар, шиеленістер бола береді. Сонда қазақтың өзін сондай біріктіру үшін не істеу керек? Өйткені бүгінгі күні сол кездері қазірде сол қазақтың өзі бірікпей жатыр. Проблема сонда. Тіл мәселесі болсын, тарих болсын, дін болсын, басқа көп нәрселер қазақтың өзі бірікпегесін, басқа елдерде біріккісі келмейді. Қазақ беделді емес. Несімен біз беделдіміз? Өз тілімізді құрметтемейміз. Анау басқа ұлттар біздің тілімізді біледі, енді біз оларға қандай өнер үлгі көрсетеміз? Өз тілімізді құрметтемесе. Тарихымызға келсек, ол да сол. Бір жағы былай, бір жағы былай. Не үшін олар бізді құрметтейді, сыйлайды? Сондықтан біз өзімізді сыйлата білуіміз керек. Ауыл үшін өзімізді құрметтеп, өзімізді сыйлап, сонда басқаларды бәрін мойындау керек. Өкінші қорай, біз оны дәрежеге әлі жете алмай жатырмыз. Ешкімге бір үлгі көрсететіндей неміз жоқ. Бір керемет, мынау қазақ деген мықты халық деген өз-өзімізді мақтаймыз да, басқалар өкінішке қарай бізде ондай бір үйренетін ештеңесі жоқ. Енді білмеймін қазір не деп үйренеді, мынау мақтаншақтық, жемқорлық, білмеймін басқа не үйренеді, үйренеді бізде. Өкінішке қарай тілімізді құрметтемеу, тарихымызды жаңағы қалай болса солай айту. Сондай мәселелерді қалай пікір таласты мен сол концептуалдық деңгейге көтергім келді. Жобалық бұл идея бұл, жобалық. Сол үшін де жаңағы айттық, кемшіліктерімізді айттық. Артықшылығымызды айттық, бәрін қандай тәуекелдер бар елді мемлекеттің алдында өз-өзін ұлттық бірегейлік, идентичность дейді. Сонда не болу керек? Жаңа қазақ азаматтық бірегейлікті ұсындық біз. Азаматтық дегенде мен ең бірінші қазақ өзін қасына сіңіріп алу үшін, біріктіру үшін этикадан мемлекетшілдік қой бұл идеясы. Мемлекетшілдік бірінші кезекте мемлекеттің мүддесі. Мемлекеттік мазмұн. Ұлттың емес. Ұлттың емес. Өйткені мемлекет ол дегеніміз, міне ең бірінші бізге біздің Қазақстан міне мемлекетіміз, қазақтың жері осы мемлекеттің мүддесі бірінші кезекте. Деген сондай бір концептуалдығы оны талқылау үшін жасадық, бірақ енді өкінішке қарай үлкен талқылау болған жоқ, бірақ әлі дейін осы сол салада пікірталастар әлі жүріп жатыр. Енді сол мен жазған емес, әріптестеріммен. Басқа да болды, сол салада жігіттер ойланып, көптеген мақалалар, ойлар, пікірлер мен қарақпалам. Әлі сол деңгейде жүрміз, талқылап. Не болады бізбен, қазақ ұлты қайда барады, не істесек, қазақ ел бола ма, болмай ма, қазақ тілі, тағдыры жалпы мазалайтын ел көшіп жатыр, жастар көшіп жатыр дейді, мысалы шетелге білік жастар, елді тұрғысы келмейді деген біреулер айтып жатыр. Басқа бір ұрпақ өсіп келе жатыр, саясатқа құмар. Жаңағы жағымпаз деп біреулер айтып жатады, біреулер тіпті бәрін жек көріп құрсын деп, сондай бір әлі күнге дейін бір ой толғаныс ізденісте болып жатқан сияқты ұлттық процесс. Жаңағы қалай болғанда сол өзіңіз атын атап өткен алтынбектерді айтамын. Бір көгерім демократияның бір тәуелсіздіктен кейін жаңа бір серпініс секілді болып елестейді маған. Бірақ сол топ, мысалы сіздердің буын ғой, бір мәреге жете алды ма өзінің арман мұраттары? Жаңа сіз өзіңіз қазақтың санасы, қазақ мінезі жайлы жазасыз ғой.
сол менталдык биздин жанымызда солар сиз армандаган өзгөрүштөр, армандаган дүйнөлөрүңүз орнукту ма? Аттеген ай барма? Не айтар эдиңиз буга? Жок, арине бүгүнкү күнү энди салыштырганда 15-20 жыл мурун арине казыр дәүр даму бар. Казыр мурун биз казак тарыхын айтканда Алашта айтканда Алаш Орда өкмөтүн эч ким билмейтин тогу. Бул 4-5 жыл Алаш Орда өкмөтү мындай ресимдерин казыр сосун ашачылык тууралуу айтканда Алаш баарын айткан кезде үлкен катты кызыгуучулук болмайтын тогу. Казыр ондой эмес. Әлеуметтік желі бар, бір жағынан сіздер сияқты көптеген жобалар бар. Казыр едәуір жақсы. Өйткені казыр ол жай білу емес, нақты бір уже позициялары бар өзінің, көз қарасы бар, талаптары бар, көзі жанып тұрған азаматтар бар. Әрине популизмдік те бар енді. Ол өкінші қарай көбейіп кетті. Бір хайп, популизм, орандату болып кетті. Бұрын енді дәл ондай емес еді. Қазір мынау әлеуметтік желіде бір бәріне ұнағыш болғысы келгендер неше түрлі жаза береді, көбірек лайк қойсын, көбірек халық жаңағы сұрал деген жаңағы демагогия, популизмге өкінішке қарай. Соның ішінде өкінішке қарай ұлттық тақырыптарға да жаңағы салып жібереді. Әйтпесе мынау интеллектуалдық жағынан біз әлі іздену жұмыстары керек. Мынау қазақ альманахы деген келесі жобам бұл арнайы бүкіл осы қазақ тіліндегі жалпы орыс тілі болсын, қазақ тілі болсын, қазақтың интеллектуалдық дамуына байланысты ой салатын бір мақалаларды деп тұрып жинап шығарып отырдық. Енді жай бір жеңілтек бір нәрсені оқу емес, терең бір нәрсе ой салатын. Бұл да бір интеллектуалдық ұлт дейміз ғой біз. Елбасының ұраны болған кезінде, жобасы болған, өкінішке қарай қазір ұмытылып кетті. Сол интеллектуалдық деген сол пікірталастың да ұлттың дамуы туралы да сондай деңгейде болу керек ол. Өйткені бұл зиялы қауым деген ең бірінші зиялы қауымның рөлі сол интеллигенция осы ал елдің болашағы асықпай жаңағы өзі мынау дәстүрімізге сай екіншіден жаңа мынау жаһандануға байланысты құндылықтар қайсы бізге маңызды сондай бір жақсы бір үлкен пікірталасты туғызатын соның ішінен ой түйіндеп алатындай бір жоба болу керек еді. Мысалы мынау соңғы кезде мынау алдыңғы жылдар рухани жаңғыру бағдарламасы бұл өте жақсы бағдарлама. Өкінішке орай кішкене бір науқаншылыққа айналып кетті, қазір ұмытылып бара жатыр. Шын мәнінде бұл рухани жаңғыру деген ол ұлттық жаңғыру. Бұл ұлттық жаңғыру үшін не істеу керек? Ол өзі былай қарасаң ішінде бар. Біздің оның ішінде туған жер бағдарламасы, киелі Қазақстан, сакралды Қазақстан мынау тілімізге байланысты, алфавитімізге байланысты, жаңағы оқулықтарға байланысты, жаңа әлемдегі оқулықтарды сіңіріп алу үшін. Қазақстанның әлемдегі мәдениеттегі рөлі туралы былай қарасаңыз, бұл да былай жобалап қойған үлкен сондай бір бағдарлама еді. Бірақ сол енді әлі де жалғасып жатыр ресми түрде, бірақ ойлағандай деңгейге жетпей қалды, тоқтап қалды. Осы ілгеріде Егемен Қазақстан газетінде 19-шы ғасырдың аяғы 20-шы ғасырдың басындағы жалпы мынау орыс жапон соғысы, одан кейін мына бірінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан қазақ офицерлері жайлы, әскерлері жайлы жазасыз. Бір оған өзіңіз 4 жыл, 5 жыл уақытыңызды сарп еткен, әрине мақала кішкентай болған еді, ол қалай болғанда ізденіс талап ететін дүние, 4-5 жылыңызды сарп еткендігіңізді айтасыз. Осы бір ішінде біз естімеген беймәлім адамдары жүр мысалы. Осыны кеңінен таратып айтып берсеңіз. Ол ізденіс енді біріншіден мен алаш әскерін зерттеп жүргенде алаштың офицерлер командирлері болды. Көбісі сол патша заманында әскери оқуды бітірген. Ол мысалы бірінші кездескен ол Абылай хан Миғадатша Мағаш деп айтады өзін. Ағайындылар. Мағаш дейді. Иә, Абылай хан, Абылай ханов Ешмұхамед Абылай хановтың ұлдары, Ешмұхамед Абылай ханов омбыда губернатордың аудармашы болып жұмыс істеген беделді Абылай ханның ұрпағы. Тезек төренің қателеспесем. Мысалға соның тағдырын зерттеп, ол Ақмолаға келді, алаш әскерін құруға атсалысты, бірақ кейін жоғалып кетті. Ол не болды екен, кім екен деген капитан Абылай хан деп деректерді кездесетін деген. Оны іздеп жүріп,
onun ömür bayan, onun enisini de taptık, özünün de soğuşka barganın, Orş-Japon soğuşuna barganın, кийин 11'de de kizmet etkeni, bırak sosun erte kaytıs boldu, 19 yıl mı? Kaytıs boldu. Sütüp jürüp, onun enisine geldik, enisini izdep, enisi de soğuşka barıp gelgen, bırak özü kişkene avantürni jigit bolsa gerek. Bırak sol kapalga, akese Ассапка чыкканда капалга осы Лепсүз жакка келип кызмет этип болду. Өзү сол жерде убакытча өкмөттүн кезинде комиссар болуп, сосын өзүнүн жанагы ар жерде интернеттен кездешип туратында он Абылайханов деген исим сол баарын бириктирдик. Сосын сол жерде архивтерин, документтерин издеп, ал өзүнүн мынау Алаш комитетине булай алып көп колдоо көрсөтпөгөн. Сону табып, өткөнү хаттарын жазадым. Мен мынау Уақытша үкімет бар, комиссар мана жерде қазақ комитеті бар, кім өзін өзі басқаратын деп, біз мен ғой басқаратын, олар емес деп, кішкене жаңағы Ақсуда отырады ол кезде Алаш қазақ комитеті, ол жаңағы қапалда. Сонда былай кішкене олар жақтырмай, сосын оның негізгі тарихта атағы шыққан ол мынау Атаман ақыры фильміндегі Атаман Дутовты өлтүрүүгө анау Чанышевти, Касымханды таныстырган деген Кемел Токаевдин романдагы соңгу сокко романындагы образ аркылуу фильмди түшүрүлдү. Сол кезде Жантөрүн ойнойду. Сонун баары ойлодун он бул рас адам ба, болгон адам да, болмаган адам ба? Бирок Абылайханов деп айтылат баар жерде. Ай Абылайханов деген эч ким билмейди. Абылайхановдор көп кой. Сонун зерттөө керек болду. Ал мамандардан да сурадым. Мамандар да билмейт. Мүмкүн эгер акеси десе, ал полковник атагын ар бир адамда бере бермейди. Акеси үлкөн киши, 80'ге жакындап калган Ишмухамед. Ол мүмкүн эмес ол Дутовдун. Энди башка мына баласы ол эрте кайтыш болду. Сүйтүп издеп жүргөндө сол ким Мигадача Абылайханов болуп чыкты. Өткөнү ул Аников менен де Дутов менен де жакшы болуп, кийин Кытайга кетип, Кытайда бирок мынау ОГПУ архивинде куралдар табылып, анын показаниясы бар өзүнүн жана допрос. Билмейм калай аны алгандар. Ошол кезде мына Кытайда жүрүп бир аз кызмет этип, казактарга көмөктөшкөн тууралы жакшы айтылады. Өзүнүн показаниясында энди осы қазақтар бірігіп жүргені, біреуді жамандап не істеген жоқ, былай Марсековтер туралы айтады, Тергеус Жайнақовтар туралы айтады, кім қалай қызмет еткен туралы қысқаша ақпарат берді. Сондықтан міне біз екі Абылайхановты сөйтіп таптық. Оның алдында көбейіп, Оспанды енді бұрын шет жағасын білетін еді, бірақ оның жеке құжатын таптық. Оғанда оның жеке құжатын енді Ресейде, Ресей государственный военно-исторический архив деген бар. Сол кезде барып Алаш офицерлерінің, бүкіл қазақтан кім офицерлер, соның жеке құжаттарын қарастырғанбыз. Сол біраз сол жерден табылды. Көбеевті сосын құжаттарын тапқан кім? Тағы да ағамыз болды, Марат Ескендіров деген. Қайтыс болды марқұм, сол кісі де біраз құжаттарында жазып кетеді. Бұрын ана фотолар туралы бір кітап шыққан, қазақтың фотолар деген үлкен музейші, архивтанушы ағамыз қайтып кетті, бірақ соның берген құжаттарында мынау ұлттық архивке солда қосымша бізге көмек берді. Бұл да міне Көбеевтің Кавказ майданында орыс бірінші дүниежүзілікте түрік майданында түріктермен соғыста, кейін подполковник атағымен елге келіп ол да комиссар болады. Маңғышлақтың, Маңғыстаудың комиссары болады. Уақытша үкіметтің сондай бір қызмет ол табылып, және үшінші ол Бекимов, Бекимов кім, Жетпісбаев. Ол Зайсаннан, ол енді оны кездейсоқ табылды ол. Шын мәнінде оны ешкім көбісі білмейді, тек мамандар ғана біледі, ол этнографиялық зерттеу. Ол зерттеулер жазған өзінің Семейден жүріп. Өзінің офицер, ол Жапон соғысында, оның кейін жаңа өмірбаян зерттеп, архивтен документтерін тапқан кезде бірақ түсіндік. Жалпы ол біздің қазақтың тарихы да әлі толық жазылған жоқ өзі. Мынау кеше ғана болған оқиға, былай қарасаңыз 100 жыл бұрын
Әл көп деген ақтандықтары көп. Басқаларын айтпағанда, мына Алашордан Тоқтамышевтардың ағайынды Тоқтамышев екенін олардың жеке құжатын таптық Москвадан. Оның біреуі жаңа шежіресін келіп зерттейміз бәріміз Семейдегі ағайынды жоқ. Султанское происхождение дейді, төре шығар дедік. Төре емес, оны іздеп-іздеп жүріп, оның ақталары жаңағы осы жерде зерттеушілер ағаларымыз бар. Кітаптан көргенде Тоқтамышев Нұғман дегенді көрсетті, капитан. Содан басталды. Тоқтамышев Нұғман, аналар Нұғман ұлы, Нығмет ұлы деп, енді капитан әкелері. Бірақ шежіреде жоқ. Сосын мен енді іздемейміз ғой, сосын қоймай-қоймай тағы да зерттеп жүрсек, шын сол екен, шежіреден оны әдейі алдырып тастаған болса керек совет заманында. Өйткені дәл сол аталардан Шаяхмет НКВД-ні басқарған, біздің бірінші хатшы болған. Ұмыттырып жүрген ғой көбісін. Алашорданың мықты-мықтын ұмыттырып жібереді. Өйткені ол үрей, оның шежіреде тұрғаны басқа ұрпақтарына да қатты зияны тиеді ғой. Сосын алдырып тастаған, ұмыттырып жүрген бүгінгі сол тарихи әділетсіздік соны халқына келтіру үшін біз қазір соны насихаттап жүрміз. Қаншама басқа азаматтар, Самұрат Бек Қалидор, ешкім де білмейді. Мен өзім тарихшы болсам да бірінші рет естідім оның. Солай. Ол соғысқа барып, соғыстан келіп, подполковник атағысында қапалда өзі, қапалдан шыққан. Мына майданда жүргенде бәрі бірге соғысқан бұрын. Мына қапалда Гулиев деген Алашорда әскерінің дивизияның басшысы, Алашорда әскерінің құрамында тұрған. Бәрі жаңа Самұрат Бектер кезінде қапалда 5-6 жылдар бірге қызмет еткен 10 жылдары. Сіз майданнан келген жарақатымен келіп, ол да енді кейін оны, мысалы енді осында тұлғалардың есімдерін жазатын жаздық, бірақ енді бұл бір енді ел ғой енді, артында туыстары бар, ұрпағы бар ма, жоқ білмейміз, сол жаздық енді соны іздегіміз келеді. Кім осы Самұрат Бектер деген жалғыз емес шығар, бауырлары бар шығар оның. Шежіреде бар, көше қан дейді ма, аталары қан болған. Қайда сол азаматта? Ұрпағы қайда қай? Шежіреде тұр. Мысалы шығардық, енді ұрпақтарыңыз деуіміз керек. Сіздің бір аталарыңыз не болған екен? Офицер болған екен? Ұмыттырып жүрген ғой онында. Жаңа Тоқтамышевтар сияқты. Тоқтамышевтарды шежіреден алып тастаған. Самұрат Бек Қалидор тұр шежіреде. Бірақ одан ұрпағы жоқ. Қыз болған екен, бір қыз. Ол қыз енді кім мынау біздің Ерлан Арын ағамыздың жаңа нағашыларымыз сол. Шет жағасын ол кісіден де естіп қалдым. Сондай мына жерде айтылған азаматтар енді ешкім білмейді, өкінішке орай. Мына Абдрахимов деген кездеседі, Ахмет. Ол әр жерде кездеседі. Оны Ресейден оңды прапорщик мектебін оқыған, майданға барып келген, алаш әскерінде жүрген, поручик болған атағы. Естеліктерде де кездеседі, бірақ кім ол, ауылы қайда, оны өкінішке қарай білмейміз. Мына сұрағым келіп отырғаны, сол мақалаңызда жазасыз ғой, Сәлімгерей Жантөрейіннің ұлы, Жәңгір Жантөрейіннің азаматтық соғыстан кейін Түркияға кеткендігі жайлы айтасыз. Хабар бар ма олардан? Одан хабар жоқ. Мысалы мына Сарыбупин, енді олар енді осы Ақтөбе, Орал жағынан, Батыс Қазақстаннан екеуі ағайынды, енді әкелері ағайынды. Сарыбупин тарихында мен архивті іздеп жатқанда ол революциядан кейін мынау мұсылман корпусы құрылған үлкен әскер, мұсылман корпусы бірінші дивизиядан, татарлардан құрылған, соны құруға үлкен еңбек етеді архивті документтер. Ол батыс майданның мұсылман комитетінің төрағасы, өзі капитан. Ол жерде татарлар белсенді тұрған, бірақ осы Сарыбупинді қолдап ол үлкен еңбек етіп капитан атағында, капитан деген қазірше майор. Сол елге қайтқан кезде қаза болды ғой, мына Асары Худжин, оның енді әкелері аталасы. Ол сонда дерек таптық, осы ол да батыс Қазақстанда келіп алаш әскеріне көмектескенде болады, бірақ кейін иммиграцияға кетіп әртүрлі айтылады ғой, Англияға кетті, генерал болды, ондай расталмады. Ол сол соңғы атағы енді сол, ол да капитан тұғын, мүмкін сол подполковник соны алған шығар, корабльмен сол Болгарияға кетіп қаза болды деді мысалы. Сол сияқты кім иммиграцияға кетті, олардың өкінішке орай хабар жоқ. Мысалы өзіңіз білесіз, Қазы Нұрмағамбетұлын айтайын. Алғаш енді алаштың сапындағы тұңғаш оқышқан, оны Міржақып жазды, шәкәрім көз жасын көлдетіп тұр болған, жыр арнағанын білесіз.
Sonunda mesela әйел орыстан екен, оның іште бір қыз кеткен дейді деген секілді білемін ары қарай. Оның да сол бар ма тұқым жұрағатынан белгілі бір хабарлар? Оныңа семейде азаматтар біраз деген, руында анықтап, бірақ енді өкінші қарай ондай ақпарат кездеспеді. Бұл Ғази Нұрмұхамед, бұл алаш әскері әлі құрылған жоқ ол кезде. Ол кезде алаш милициясы деген бар, шағын өздері былай енді үйреніп кезде жесіп жатқан кезі ғой, сондықтан бұлар енді былай қару алып, просто оның жазған ең бастысы бұл намыс, ұлт үшін қаза болған адамды тұңғыш құрбан деген ұлт үшін өмірін қиған адам. Бұл бәріне үлгі болсын деп, ол кезде жаңа үлкен бір құбылыс болды олда, өйткені ол шын мәнінде ұлт үшін қаза болу, өз ұлт үшін жанын, өз тағдырын, өмірін беру деген ол. Ол кезде адамдар ол туралы мына жастар көбісі ойланбаған ба, мына алаш біздің арыстары әдейі соны, міне біздің әр ердің арманы ұлт үшін қаза болу, біздің арманымыз сол дәл соған бәрін үлгі болған ішінде ұлттық намыс үшін жай қашып бір жерде жай бір өліп емес. Біз енді ол кезде милициядан қашып жүргендер көп болды, әскер қолы ауырып елді қорғаймын дегендер аз болды. Соның арасынан міне қазы бәрін үлгі болып, ішінде де осында намысшыл, ер жүрек. Мысалы мынау газеттерде мен басында байқамаймын, оқығанда ер көңілді жігіттер дейді онда. Ой, ер көңілді жігіттер, мен басында ондай бұл қазақ қазір айтпаймыз ғой. Ер көңілді деген үлкен кісілер айтып отырады ғой. Сонда жиі айтылмайды ғой ол, бір ер көңілді дегенде жаңағы ер жүрек, көңілді сондай жиі айтылады, ер көңілді жігіттер деп. Сонда осындай ұғымдарды олар өлеңдерімен қазір бәрін оқысаңыз да, алаштың сол кездегі Сұлтан Махмұт болсын, Міржақып болсын, бәрін өлеңдерін өте сондай тәрбиелік маңызы зор. Патриотизм, ел үшін, жер үшін жаңа өз тағдырын тіп керек болса өмірін бөлуге беруге тәрбиеленген мақал өлеңдер өте көп кездеседі. Соның бір үлгісі әрқашан сол қазы болды. Сол сияқты ондай мысалдар бар тағы. Қазір тағы бір азамат туралы материал шықты. Ол өте ерекше. Онда кейін мүмкін айтармыз. Ол тіпті генерал Корниловтың қасында қызмет етті деген ақпарат. Өз генерал Корниловтың 4 жеке несі болған, телехранитель, оққағарлары, 4-ю. 3-ю түркімен, 1-ю қырғыз деп жазады, қазақ енді. 4-ю әрқашан қасында жүреді. Командирі Хаджиев түркімен поручик, мен кітабымда бар. Ол командир личный конвой дейді, жеке конвойының. Сол өзі 4 адамның, 3-ю түркімен, 1-ю қазақ. Сол мені қазір шығыс Қазақстан, қазір қателеспесем, Улан ауданынан. Сарбөпе ол емес пе? Жоқ, Сарбөпен ол офицер ғой, капитан. А бұлар Қатардағы унтер офицерлер бұлар. Сол жігітті қазір мына жақын арада ақпарат таптық, соны қазір зерттеп жатырмын. Қандай тамаша. Ол міне Корниловтың қасында телехранитель болған, кейін елге келіп, алаштың әскері болып, алашқа қызмет етіп, біраз орыс енді қызылдардың басын шапқан, өзіне уәде берген өзі. Мен Отыншы Әлжановтың 55 жасында қаза болды, сондықтан мен соны кегін алу үшін 55 коммунистің басын алуым керек деп, сол 50-ден асқан кезде өзі де қаза болды. Соны қазір атын зерттеп, жақында оны шығарамыз. Мен өткенде жігіттерге де жібердім. Шығысқа, Семейге табында, сонда Найман, Бура деген рума, соның ішінен ат жөніңіз деп, ұрпақтарын таппай жатыр, шежіресін таппай, біз шежіреден іздейміз енді, бірінші шежіре, ағайын, туысқан, мүмкін көбісі білмейді ғой. Сондықтан жақын арада оны да шығарамыз. Жаңа сіз айтып отырған енді керемет азаматтар ғой, соны бір мысалы бізде әдебиетте білесіз, белгілі бір адамдар, тұлғалардың есімін деген бір сыйлықтар бар. Сол арқылы әйтеуір соның есімін, аты жөнін қалдыру ғой. Дәл осы секілді қорғаныс саласындағы осы адамдардың атына сыйлық беру ма, немесе атындағы бір сондай бір тетіктерін жасауға бола ма? Енді шындап келгенде көп адамдардың есімін біз білмейміз енді, шын айту керек. Соны бір орын ұқтыру, жас ұрпақ соны түсіну. Оны иә, оларды енді бір дұрыстап насихаттау керек. Соның бір тетіктері бар ма? Иә, тетік дегенде енді ол туралы
Kaz bir bakalar çıktı diye bu il tanık bitti diye baktı. Son etmedi bu sonuç. Onu dodayı bulu gör koyar. Mekanizm. Yerden hali bir tağda ultralı zirtevler şu gerek. Rolikler şu gerek, kinolar şu gerek, televizyonlar neler şu gerek. Sonuçtan öngörlerden de onu kötürü gerek. Son etmedi. Köşeye verin bana. Ya. Yine Hamit Toktamışık'ın özünde biz öyle. O yani şimdi köşeye deyitin onda yok artık ben. O tizimde de yok ol. Ya. Biz Alihan Bukihan koy bir almaya atırmız. Barı yerde orta alı yerde köşe mıracak kıp. Şimdi bu Hamit Toktamışık'ın tıptı tıptı bilmeydi yiyen. Sonra ait bitir. Tıptı yani bizim yani kitabın çıkanı bir yer tangalgan kalay ol. Kalçak'ın oramında cürgün. O kalay ol. Cavuzlarımız. Manikif ben birge. Toktamış Vanik'in karamanında hizmet ededi. Kazır Simiyacak'a var. Şu Almatuz Anik saytın işi bär oy ol Jawuz dep aytadı. Ol en Sovet zamanında ülken propaganda sonda bolgan o Jawuzlar. Endi ol ya arine Anikov perişte bolgan jok. Ol Jawuz bolardın Jawuz boldu. Biraq solgo alaş askerin kömektesip jürgen. Üç alaş askeri polkun kurup brigadasını kurup Toktamıştı жанагы башчы кыл коюп мыржа ким Мухаметжан Тынышбаевтар менен суперге жанагы пикирлесип иштеп жүргөн Анинков. Ал энди өз мүддөсүн ойлоп жүр энди. Өлөңдөрдө да бар эмеспи? Колдой көрө жараткан деп жанагы Анинковту. Ие, ие, өлөңдө да бар. А казыр айтыңызчы, казыр советтик психология катты сынып кеткен Анинков жау. Калчак да жау. Ресейде Калчакка бир эскерч кое алмайды ал күндө. Калчактын bayrağın koldanat kazır. Kızıl kök, ak flak, o Kalçak'tın nesi o hükümetin. Sonra koldanat, Kalçak duralı kino tutuyor, bırak atın köşesini bel almaydı. Halık, Sovet zamanı kanına sinip etken Kalçak, Jav. O kanışer. Bizde de solay, Kalçak da Anikov'ta kanışer. Bırak onun içinde anaş askeri jür. O Alihan Bukihan öz aytat, bular bizim svaylaslarımız neydi? Şimdi o kezde endi svaylas degen jaksı söz bolsa kerek. Jaksı söz bolsa kerek bizim. Bizdin mana kazaktar, kalçaktar bizim svaylas, odaktas biz birigip osunda kızlardan kutluğumuz kerek degen. Onu kazır mana kitabında çıkkanı bäri şoşuydu oybay mana kalçaktın kuramında jürgün, Anikovtun kuramında jürgün o tipte alaşın askeri bolganda köbüsü istigenmen мынанша жеректе көбүсү әлі қабылдай алмайды. Сондықтан оны әрине олар туралы зерттеу керек. Өмірін, тағдырын, кейінгі тағдырын, бұрынғы тағдырын, соғысқа дейінгі. Оны насихаттап, мақалалар көп, біртіндеп-біртіндеп жетеді. Міне Алихан туралы, Міржақып туралы, Құдайға шүкір, басқа да қазір міне алаш қайраткерлер туралы көп танып келе жатыр ғой халық. Сол сияқты олардың да кезегі келер деп үміттенеміз. Мынау алаштануудагы белгилүү бир үлкөн сүйөктө зерттөөчүнүн бир кеңесин уруп эсип кой. Согуштун жазуу боюнча алаштын жалпы сапындагы согуздагы 750 жуук аскердин 32 мо 34 офицердин болгондугу айтат. Бул тизим толуктуу? Сиздер энди канча жалпы саны? Элде бутан да көп ба? Жок, одан кеңесин үрпейш мен де оксы совет заманынан осы алғашқы тәуелсіздік кезінде алғашқы деректерді алып көрсетті де, ғылымға әлі айналмаған құшақтар қазір көбірек шықты одан. Не соны айтып тұр? Енді олардың уақыты да жетпеді өкінші қарай арнайы зерттеуге. Манаш Қозыбаевтар алғашқы үлкен қадам жасап, жас ғалымдарға жол ашып берді. Жол көрсетіп, қазіргі әрине көп деректер көбірек. Бізде үш мектеп болды. Үш мектеп. Ол Ойылда, ол Батыс Қазақстан, сосын Орынборда. Орынборда, ол Орынбор, Орск көшіп қонып жүрді ол мектеп. Үшінші мектеп ол Семейде. Олар енді әскери медресе деп атады. Семейде вахмистрлерді оқыту. Сондықтан содан шыққандар вахмистр. Ол былайша айтқанда кәдімгі прапорщиктер. Сол прапорщик мектептерін оқу. Үш мектеп болды. Ойылда сол Орынбордың офицерлерімен оқытты. Бір 20-30 шақты тек сол жақтан бітірді. Орынбордан көп емес. Орынбор дейді мынау енді Челябинск жақтан Қостанайдың әскерінің істігінде солардың оқытты олар. Одан да ол да енді деректерде кездеседі мектеп болды деген. Соның ішіндегі енді бітіргендердің арасында біраз кейін қызмет еткен тұлғалар да болды. Олардың да есімдері бар. Енді мына Торғай полкының командирі
Muzaffar Kasımov деген Қазалының жігіті, ол да сол прапорщик болып бітірді, кейін ол сол бір директорды капитан болды дейді, немесе поручик атағын алып, кейін қаза болды Ырғызда ол. Ал семейдегілер енді олар көбірек енді, олар өйткені семейде соғыста көбірек болды. Алғашқы мектеп сосын арнайы кадровый полк болды. Басқарған штаб ротмистр Нигматулов деген татар кадровый полк, ол әскер дайындайтын полк, келіп жаңаларды үйретіп, оқытып, әскерге жіберіп отырды. Семейде болды, ана кітапта бар. Сондықтан ол көбісі кейін бітіргендерден Молдажанов болды, кейін нарком, қателеспесем, министр болды. Ол да сол мектепті бітірген министр, олар кейін енді атылып кетті, осында екі-үшеуі кейін көтеріліп шықты. Қалғандары сол енді жасырды ғой енді, кейін ана зерттеу қазір допрос 37-ші нәубет репрессия кезінде көбісінің ісінде офицер болды деген құжаттар кездесті, бірақ дәл қанша адам болды өкінішке қарай қазір айта алмаймыз, бірақ енді 30-дан көп еді, көп болды. Өйткені ол тек семейдің өзінде 30 шақты болды. Ойылды айтпағанда Орынбордың мектеп әлі толық ашылған жоқ, бірақ выпуск жаңағы оны бітіргендер туралы деректер бар. Оны басқарған енді үйреткен Дашкин, Зұлқарнай Дашкин деген генерал майор татар, солар Дутовтың көмегімен олар сол жерде оқытты біраз. Ең басты сауатты орысша білетін жаза алатындарды алатын тұғын. Мектепте мұғалімдер ғой көбісі. Көбісі бұрын мұғалім болып істеп жүргендер. Сонда олардың оқу программасында немене бар екен сол жаттықтырған? Ол строевой ғой, кәдімгі строевой казачий. Ол мынау әскери оқыту, приказ беру, кәдімгі қысқаша мынау әскери екі айлық, үш айлық оқу. Стройда жүру, мылтықпен қолдану, әскери стратегияны үйрету, қысқаша курстер оқыту. Соны вахмистр деп береді. Өйткені олар орысша біледі, сауатты жігіттер ғана. Осы алаш әскерін сонда кім қаржыландырды? Осы қаржы жағынан кім көмек беріп отыр? Қаржыландырғанда ең бірінші алаш әскерінде шақырғанда да ең бірінші осы алаш арыстары болды. Халық ол кезде енді қараңғы, кімге сенерін білмейді, тек өздері сенетін азаматтарға ғана, өзінің арасынан шыққан, оқыған азаматтарға ғана. Мысалға Шығыс Қазақстанда осы семей жетісуде көбінесе сол рудан шыққан оқығандар ғой. Мысалы Рамазан Мәрсеков, Мұхамеджан Тынышбай, Кудин, көп азаматтар, соларға сенетіндер сол елдің азаматтары ғой бәрі. Сосын ру-руға бөлінетін олар әскер құрғанда. Сондықтан олар бірінші әрине алаш сөйтіп өзінің жаңа мықты азаматтарына сеніп келген жауынгерлер, сарбаздар атағы жігіт деп айтады, жігіт. Рядовойды жігіт деген звание әскери жаңа не дейді, званияның әскери атағымы жігіт жігіт. Казак деген сияқты, казак рядовой болады, жігіт. Казак казачьего образца дейді мына әскерді, біз кавалерийский. Мынандай регулярный армия сияқты емес, біздегі кавалерия. Соның екі түрі болды. Казачьего образца ол аниковты, олар сотня, жүздік-жүздікпен. Немесе ол 6-шы Аниковтың дивизиясында, 5-ші Гулидовтың дивизиясында олар регулярный армия ретінде, оларда эскадрон, эскадрон, эскадрон. Бірінші эскадрон, эскадрон, жүзден, жүзден. Екеуі әскери атақтарды бөлек. Бір жерде Исаул, бір жерде ол штабс-капитан. Мына жақта Исаул мысалы. Соны айтайын дегенім, бірінші сол оқыған жаңағы жігіттер елдің арасынан оқыған алаштың жаңа азаматтары елдің арасынан жігіттерді жинап әскерді кеп тапсырады. Тапсырғанда олар бәлі айлық алады. Бұл вольнонаемный дейді. Олар айлық алады. Айлықты ақшасын, бірақ қазақтарда Аниковте ел ақша жинайды. Бірақ арнайы не ашып қояды. Күнде газетке жарылып отырады. Бәрі бар. Газетте біз оны шығарған жоқпыз. Кім қанша қаражат? Апта сайын беріп тұрады газетке. Кім қанша? Соған қазақтың басқа бір байлары бар ма көмектескен? Енді бір керемет деп айтпаймын, бірақ енді азытан тиінді, ақ тиін тебенін беріп отырады. Бірақ енді газетке шықпаған басқа директорлер там біреудан 30 жыл қысым береді, 20 жыл қысым береді, мысалы байлар. Ол да енді тамағы шығар, атасына мінетін аты шығар, әйтеуір сондайлар да кездеседі. Бірақ енді газетте
1000 rubl, 500 rubl, tipte 10 rubl, 50 rubl деп жинайт жана баарын. Кийим тигет, мынау семейде күн суукта ким Ахмет Алихан Бүкейхановтун айылы, Мухаммеджан Тынышбаевдин айылы баары биригип, сол жердеги татар айылдары менен биригип кийим тигет алаш аскерине. Кыста аман бул нестемесин тоңбасын деп. Ол туралда рахметин айтып, эгер олар болмаса баары ауырып кыйналатын эт деп. Сондай шамасы келгенше баары каражатын берип жатты. Бирок тикелей энди бул Колчак өкмөтү каржыландырды го. Өйткөнү войск довольствиеге алуу дейт, онун тамагы, шайы, темекисине дейин баары жазылып турат. Табачный, чайный, довольствие, фуражный, атына, шөбүнө баары анын өзүнүн обеспечение, мылтыгы, оогу. Бул Колчак аскери уже регулярный армияга киргенде. Аныкы кичине бөлөк бол, партизанский дивизия дейт. Ол элдин акча жыйнап жүрдү ал. Осы жердеги сурагым келетини, мына энди Алаштын әнураны деген айтылат, Алаштын туу жайлы. Осы ак туу деп айтылат. Бирөө сен анау не жактагы бирок жасыл туу бар гой, анау батыстагы, батыс Алаштардагы. Осы мисалы анау кимдин аскери аны мисалы Жүсүпбек Аймауыттын сөзүнө жазылган. Буларда болду ба сондай бир белгилүү бир атрибуттар кадимки? Ну, Алаш милициясын куруп жаткан кезде, алгачкы Алаш полкун курган кезде 98 жылы. Бул кезде ак бир материалга жазып бир сондай бир не болду дейди. Флаг жасап. Кийин Колчактын армиясына курулган кезде алар өз курамына кошкон кезде тыйым салды. Эч кандай Алашты айтпаңдар. Сендер орыс армиясынын курамына кирдиңдер, орыстын кийимин киесиңдер, орыстын флагын устайсыңдар, биз бир армиябыз деп тыйым салынады. Сондуктан ол эч кай жерде сосын колдонулбайды. Формасы бирдей баарынын, бирок аларды алаштыктар деп айтат, бирок энди канча не дегенмен газеттерде орустар да жазат алашы деп, алашы. Жанагы макала жазат алашы деп. Казактар деген сөзү го. Иге. Сондуктан бир ондай белги флаг болгону тууралуу накты дерек жок. Аскерий деген мисалы башкаларда болду. Энди Чыгыш Казакстанда да энди аны билмейм, жасыл деп бир жерде окутук деп айтат, но ондай расмий флаг болгон жок. Энди батыста алар басында өздөр бөлөк мамлекет куруп, ВВЛ-ат курулат. Жамбейте де ойыл ойлатып ма мемлекет курулушу келип былай батыс Казакстан бөлүк көп Жаханча Досмухамед сондай саясат жүргүзүп, бирок ал тыйым салынат кийин Алаш ордон. Алихан Бүкейхановтор айтат, ишкини бөлүнбө, бир алашбыз баарыбыз. Батыс Казакстан бөлүк бол, бирок андай дала ойыл ойлатты дегенди айтпаңдар деп ондай тыйым салып, бул жалпы бир баарыбыз алашбыз, сендер батыста, мына чыгышта дегендей. Сондуктан ортак символдор да баары ортак. Ал кийимин болду ба? Кийимин? Кийимин. Кийимин энди өлөң болду деп айтады. Мыржаковдун да өлгөн өлөңү бар дейди. Бирок өкүнүчкө карай ондай баары калмады. Энди биздин издеп жүргөн негизги архивдеги деректер го. Ал элдин арасындагы аңгемелерди энди издеп жүрмүз. Энди көп ошо Махачкалада Рамазан аксакалыбызды кичине жыйнаган экен, ар жерден терген Кулак Ахмет агабыз жазып кеткен, сондай ар жерден терилип чыгат материалдар. Бирок энди өкүнүчкө карай умуттуруп жүргөн го көбүсүн. Анау Абдувахап Карагой дейм, осы илгерде бир Нургожай батырдын касында болгон бир адамдын ошол Алаш әнуранын билетиндигин эртеректе интернетке салды. Ондай эстидим, бирок энди ону айта албайбыз, ушул болду ма болмоду ма деп, өйткөнү жана китепте де жана Рамазан аксакалдын макасын жазып алган туумал өлөңдөр бар, мисалы Аниковду биздин эсте деген. Энди өлөң айтып жүргөн ондай ырастайды баары. Бирок энди кайсы нак болду деген энди билмейбиз. Арине энди ал өлөңдү айткызуу, кийимин рухту оятуу ал энди арине болду. Кай нускасы болду, аны энди айтуу кыйын. Мен да эстидим, бирок биздеги текст бөлөктөү, ул жак бөлөктөү. Көбүсү Алаш аскери энди Кытайга кетти. 600-700 адамы кызыл жакка кетип, кийин китепти окусаңыз, алар реабилитация иретинде аны
Украинага согушка жиберет бәрін. Орар жан досы үлкен еңбек кетіпті, оның мойындау керек. Бәрін аман есен қайтарып, қызыл жағына ауыстырып, оларды аттырмай, әскер құрып содан. Дәл сол әскерді жаңағы алаш әскерін қызыл әскері қылып, қолды қару-жарағын беріп, Украинаға жібереді. Енді басшылық ұстау қауіптенеді. Сіз Украинаға барып соғыс көреді. Соның ішінде Хамид Токин бар. Атақты бандан құлан Хамид дейді. Сол Хамид Украинаға барып соғысып келген беті. Мына 18-ші жылында Шәуешекке ахаң бастаған Міржақып Мәрсековтердің асқандығын білесіз ғой. Жалпы сол жерде қаншалықты дер екенін білмеймін, сіздің өз аузыңыздан сұрағым келіп жүр. Сол кездегі негізгі мақсатының бірі Қытайдан қару-жарақ алу мәселесі дегенді айтады. Бұл рас па? Ол мәселе көтеріледі, иә. Олар енді бір жағынан сол жақтағы зиялы қауымның шақыруымен, бір жағынан өздері де жер, ел, жер көргісі келіп барып, халықпен кездесіп, соның арасында осы әскер құрғанда мүмкіншілігін білу үшін 40 мыңға дейін әскер жинай аламыз деген сол жерде дерек шығады. Егер де осы біріксек бәріміз, осы орысына қызылдарды тоқтатуға бола ма, болмай ма ғой енді іздеп жүргені. Өйткені олар шын мәнінде ойлады, мына қызылдар көпке дейін шыдамайды деп. Қазір мына қызылдар енді бір күтпеген жерден төңкерістен билікке келді ғой. Енді осылар келе жатқан сайын осыны Оралдан аспай шығар деп ойлады ғой. Колчак, генералдар, неше түрлі адмиралдар, анау жай шпана ғой былайша айтсаңда. Әр жерден қашқан нелер, Чапаевтер не тұрады. Қандай үлкен сондай орыс коммунистерінің саясаты, инициатива, білгірлерді алға қойды ешқандай бір. Жай ана унтер офицер, бірінші біздікінің ішінде сержант. Генералдардың әскерін бірінші шығарып келе жатыр ғой жаңағы Чапаев. Ол сержант ол. Ол өзінің қарама қарсы командирлеріне соғыс келеді. Сол кезде олардың идеологиялық жұмысы қандай? Бәріңе жер береміз, не береміз, бостандық береміз, мыналарды құртайық деп. И мына сержанттар бәрі Тухачевский өзі поручик, лейтенант болған. Анау өзінің генералдарын сабап қуып келді ғой, бір негізінен бітісін шығарды. Өйткені олар бір гений дегенде, олар анау инициатива өзінің мүмкіншілігін жаңаша ойлау, қалай несі бәрі мүмкіншілік берді ғой оларға. Өйткені арасында сондай талантты әскерлер шықты. Сөйтіп мысалға кім ойлады олар Оралдан бері қарай асатынын? Бұлар ойлады, олар қалады сол жақта. И біз мына жерде Колчак бар, бәріміз бірігіп мемлекет құрамыз қазір өзіміздің. Соның ішінде өзіміз елге ие болайық. Анау үкімет енді Оралдан бері аспайды деп үміттенді. Мына жақта Ташкент бар, Түркістан бар, бәріміз бір ел боламыз деп сондай үміті болды. Тіпті мына Колчак Анжиковке келген тапсырма берген 18 жылы күзге дейін барып анау Алматыны ал, Верныйды ал, сөйтті Ташкентке барыңдар, Ташкентті алыңдар, сөйтіп осы үлкен фронт құрамыз деп Орынбор, Ташкент, Жетісу бәрі осы бір ел болып, мына тыл керек қой, тамақ керек, қару-жарақ керек. Анников өте алмай қойды ғой Черкасскіден. Қайда Черкасск оборона дейді ғой. Өте алмай, ана жерде не орыстар жай, мынау генералдар келе жатыр, екі дивизия келе жатыр. Екі біреу генерал Гулидов, біреу енді мынау ол кезде войсковой старшина, кейін генерал-майор Анников. Екеуі келеді де Черкасскті өте алмай қалады. Қаншама ол жерде жүрген парсы майданнан келген орыстар, кәдімгі орыстар арасында офицерлер жоқ өзі. Өйткені олар жер үшін соғысып жатыр да. Олар бір аналар келсе олар өледі. Өйткені олар мына қазақтар мен орыстар қатты қақтығысып жүрген ол кезде. Қазақ дегенде мынау соңғы Черкасскідегі орыстар, бұл Столыпиннің 5-8 жылы келген орыстар, спецпереселенцтер. Бұлар қазір жеңілсе оларды қыратын түсініп отыр, өйткені оларды қазақтар одан да жек көретін тұғын. Өйткені олар келіп қазақ емес, қазақтардың жерін алып қойды. Сондықтан Жетісудегі соғыс өзі тарихта жазылады, орыстарда. Бұл қызыл мен ақтың соғысы емес, ол орыс пен қазақтың арасындағы соғыс жер үшін. Олар түсінді, кәдімгі олар өлім не на жизнь, а на смерть дейді орыстар. Сондай болды. Бір жеңілсе бітті олар ана. Өледі. Бір жыл сол ұстап тұрды ғой Анниковты. Бір жылдан кейін Анниковты өтеді. Ал ол кезде Ташкентті қызылдар алып, Ташкенттен дивизия келеді Алматыға. Белов басқарған. Оларды Анников кіргені сол еді. Мына жақтан қуып шығып, екі жақтан Семейден келді әскер. Сосын мынау аягөз Семей полкісі
Алматыдан жан Ташкенттен бул кысып жүрөт Дутов Бирандиковду. Бүтүн чыга берин Кытайга каштырып жүрөт мисалы. Ондай күчтү эч ким ойлогон жок. Кызылдар сондай мени 1 жылда далада жүргөн сону кандай сону идеологиянын күчү го. Биз силерге бостандык берген. Ол алаштыктар да көндүрө баштады го. Ахмет Байтурштар менше кел, не керек саган? Республикама беремиз республика. Тагы не керек? Ат бәрін беремиз, сен бізді қолда. Шын Ахмет Байтурштар бірінші өзін қатарына қосып алады. Оны енді оның беделі өте үлкен. Ешкім оны дұрыс емес деп айтқан жоқ. Жарты алаш аяқта соғысып жүр Семейде. Жарты алаш Ахмет Байтурштарпен үкімет жаққа ауысып жатыр. Мысалы 18 жыл, 19 жыл. Ол да саясат үкімет. Қолдан бұны біртіндеп бірін ығыстырып өлтіре беру бәрін. Коммунистердің сондай. Мүмкіншілігінше кім не керек соны уәде берді ғой бәріне. Сөйтіп сондай саясатпен бәрін билеп алды. Сол сондықтан Қытайдан әскер аламыз дегенде қайтып отырмын 40 мыңға дейін әскер жиналатын мүмкіншілігіміз болды деп Әлихан айтады, Колчакқа жазады. Егер де сіздер бізге сенсеңіздер, біз 40 мыңға дейін әскер жинап беретін едік деп. Колчак сенбей қояды ғой. Қазақтарға бермеңдер, шектеп отырады. Берейік пе әскер, бермейік пе? Аз-аздан кейін қатесін түсініп, ал келіңдер дегенде кеш. Олар жеңіліп жатыр. Қазақтар барғылар келмейді. Ол кеш түсінді. Өйткені ол не істеп қалғаны башқырларда солай. Зәки валидилар басында оларда Колчакты қолдап, әскер қолдап, олар сенімсіздік. Колчак үкіметі ұлтшылдау болды олар. Россия, орыс анау автономия деген ұнамайды оларға. Сол сенімсіздікпен қарады. Өзі оны коммунистер қолданып алды. Мен автономия, біз саған береміз автономия. Не? Бәрін береміз, бір жаққа көш деп. Башкирский корпус, башкирский башқырлардың дивизиясын бірінші аударып алды өз жағына Колчактан Зәки Валидиларды. Сосын бәрін біртіндеп әр ұлттарды сендерге бостандық береміз, ұлт мемлекет береміз деп арасынан жұлып алып Колчактың. Кейін түсінді қатесін. Оны бірігіп, бәрімен бірігіп соққы жасау керек. Маған мынандай бір дүние қызықты. Сіздің пікіріңізді де білгім келіп отыр. Мысалы, қалай болғанда қазақты атқа қондырған 16 жыл оқиғаны айтамын. Ол июнь жарлығы ғой. Сонда мысалы, менің мен жеке ойым, қате болса түзетерсіз. Сонда мысалы, негізгі маған былай секілді. Әрине алашорданы қолдады ғой. Әскерге барсын, июнь жарлығын қабыл алу керек барсын әскерге. Болашақ алашордан ол кезде енді әлі алашордан жоқ қой, десе де негізгі идеясы қолдап жатыр. Сол кезде окоп қазып жүрсін, әскери тәжірибе жинасын деп ол түсінік саяси не тұрғыдан ойлап отыр ғой, стратегиялық тұрғыдан. Бірақ маған сол қазақтың қалай болғанда атқа қонғандағы мәселесі орысты бәрібір де бір жат санау. Не үшін мен ақпатша үшін қан төгуім керек деген секілді бір иммунитет болды. Ал бар жоғы 25-ақ жылдың көлемінде сіз ойлаңыз 16 мен 41-дегі соғыс салыстырып 25-ақ жылдың көлемінде сол тіпен жоғалды, типлік болды. Кәдімгідей сұранып барды ғой бізде. Маған осы сұрақ өте қызықты. Сонда ол қалай 25 жылдың ішінде сонда қазақты кәдімгідей басын аяғын айналдырып жіберген бе? Бұл не нәрсе? Иә, бұл енді өте терең сұрақ. Иә, оны шын мәнінде оны бір неме жауап беру қиын. Өйткені біріншіден 16 жылы қарсы шыққанда қазір ақпатшы қазіргі мен зерттеуім жасап жатқан осы майданға кеткен қазақтар. Бірінші дүниежүзілік соғыста майданға кеткен қазақтар жетіп жатырмын қазір. 16 жылы, 17 жылы. Бұйыртса оны 1-2 жылда оны да бітірермін. Қанша қазақ қайда кеткенін. Ол жақта не істегенін туралы. Бұл жерде бірінші кезекте себеп көп болды. Майданға бармаймыз деген қазақтар барамыз дегенде болды, бармаймыз дегенде де болды. Оның бәрін халық бүйтіп қарсы болды деп ол совет заманында айтты ғой. Көбісі барғылары келмеді, бірақ егер керек болса баруға дайын болды. Өйткені орыстар оны қазір қарасаңыз зерттеді, оның күніне ақша төленетін. Ол наемный войска. Келесің, жұмыс істейсің, күніне 1,5 рубль төлейміз деген. Екіншіден ол майданға емес қара жұмысқа деген. Былай қарасаңыз жаңағы ол кезде Әлихан Бөкейхановтың позициясы барыңдар, біріншіден ақша табасыңдар, екіншіден ел көресіңдер, жер көресіңдер, жұмыс істейсіңдер, елге қайтасыңдар. Алтайға.
Бирок халыктын биринчиден энди ал патша вадесин берген, өздөрүн элдин баары билет, аскерге алмайт деген. Бүкүл ошо Түркүстан аскер сендер бизге багыныңдар, биз сендерди аскер алмайбыз деген. Неге ал вадесин бузат биринчиден? Сосын жанагы өтө жанда бир өсек әңгімелер жана біз қазірде хайп дейді ғой ол ойбай ана ортаға неміс пен орыстың ортасында окоп қаза деген екі жақтан оқ өледі екенсіңдер ана мына өте сондай көп әңгімелер таратылды ол қазірде солай мысалы бір нәрсені айтсаңыз неше түрлі әңгіме тарап кетті уақытында дұрыс жауап бермегенсің ол патша саясат уақытында дұрыстап түсіндіре алмады әрине атқа отырған кезде көбінесе Bunlar karşılık bildirgisi geldi, kaysarlık oldu. Bırak onlar olaydı mısalına, bir avulda kadar jengsek oldu, orası jengemiz osadan giyin. Ülken ardında memleket turganın, onun ardında ülken armiya turganın, onlar onda pulimetti görgende şorsun, ok şaşar deydi. Kelgen pulimet kırp salganda mısal, direkter 90, andaydı, birinci rет körüp turanın, ok pulimettin özün, kırp gelip, kırp tutaydı, torgaya gelip, sosun işi ol aytadı, kaşıp jür, жидеде алмай маған самолет беріңдерші деп командир ана генерал Лаврентьевті Қазан округіне жазады уже самолет жіберейін деп жатқан уже самолет келіп қазір халық әбден қорқытып сол кезде халық мойындайды біз мынау орыстан жеңбейміз елді болмаймыз біз көшейік деп мысалы анау әбдіғапарлар не бұқараға не қытайға көшеміз деп дайындалып жатқан кезде ақпан айында революция болады мен айтайын дегенім Biraz halk 100 mingdan joq kazak ketti maydanga. Qara jumusqa ketti. Onu biz aytpay jürmiz. Nege? Onu zerttiyin adamdar joq. Вот men aytıp jürüm tarixli nege zerttemeymiz? 100 mingga joq maydanga ketti. Ol mindetti türdi jana batıs şıqıs maydanda emas. Olar zavodlarda jumusdi, shaxtada istedi, Donbassda istedi. Bukul qay jerden orslarda askerge alıp ketti. Но обороны заказ дейді қазірде анау заводтар бар ғой солар жерде орыста оның орнына қазақ өзбек қалмақ жаңағы кімдерді салды қырғыз башқұр туваларды сол кезде құжаттарды қарасаңыз олар енді мынау қазақ өзбектен көп былай алғылары келмейтін ғой өйткені мынау көтерілістен кейін халық шулағаннан кейін енді Куропаткин басқарады айтады анау жақта да енді анау жақта да көтеріліс болмасын олар қара нан жемейді қазақтар шошқаның етін жемейді сосын аналар айтады мынаған ауыл жерде орыстардың өздері қара нан жейді ғой сосын ет жоқ оның бәріне шошқа анау сиырын қайдан табады бәріне жаңағы өте талаптары көп деп олардың қалмақтарын жақсы көреді басқалар олар ештеңе сұрамайды жұмыс істеп жүре береді сондықтан бір қара жұмыста жүрген көптеген жаңағы біздің қазақтарды қазір түгелдесек есімдерінде оны шығарғым келеді көп аталарымыз мен өзімнен мысалы зерттегім келіп жүр біздің ауылдан барды ма барған жоқ па мен мысалы мынау атбасар уезді бізде ол кезде қазір терісахан атбасардан 8000 адам кетіпті кім екенін қазір мен іздеп жүрмін 8 адам кім екенін мысалы семейден әр ауданнан қазір тауып жатырмыз кім қайда кеткенін қазір есімдерін шығарсақ шежірені табуға болады ғой мен өз ауылымыз деп отырмын айтпайды ғой ешкім кеткендерін қазір міне орыстар жариялап жатыр кім қаза болды мен кейде көп емес 30 шақты адамды ғана таптым қазірше осы қазақтардың сол жақта қаза болған тізімдерін жариялап жатыр іздеп жатырмыз сайттардан соны айтайын дегенім бұл 16 жылы халық көтерілді бірақ бір сондай бір егер оларға түсіндіріп айтса аратынын баратын еді баратын азаматтар өйткені осының алдында 14-15 жылы қазақ әскерге барсын деген үлкен қазақ газетінде пікір талас болды барсын үйренсін әскерге барсын кавалерияға барсын түсіндірейік жігіттерге деп содан кейін 43 адам осы жетісуден майданға өздері сұранып кетті бар ондайды мен мақаламды жаздым ғой деймін жетісу киргизский дивизион семиреченский киргизский дивизион дейді солар мысалға олар кетті олар туралы білмейміз ешкім олар өз еркімен кетті семейде охотниктер енді мылтық жақсы сататындарды теріп алып кеткен өз еркімен олар ақшаға сол қазір зерттеуіміз бойынша солар мына түркімен полкіне кіреді
Türkmen Tekinski polk деп, Türkmen polkunun kuramında кейин ана Корниловтун карамагына келгенде солар болады казактар. Корниловтун касында взвод, киргизский взвод дейт, сол биздин казактар. Сонун ичинде кадимки кыргыздар да бар өзүбүздүн баурлар. Сонун эсимдерин таба албай атырмын мен азыр. Издеп жүрүп, кимдер ол? Биреуүн жана тапкандай болдук. Үйтөп аны жанагы кездейсок тауып калдык. Сонун ар кайсы жертөө керек. Бир адамды гана. Мунун баарын казактар майданга барып ерлик көрсөткөн казактар да болду. 3 Георгий медалын алган жанагы. Сондуктан эгер де казактарга дурустап түшүндүрсө, баратыны барат, бармайтыны бармасы мүмкүн. Өткөнү согуш, мынау мобилизация кезинде өтө жемкорлук көп болду, адилетсиздик көп болду. Эгер кужаттарын зерттеп карасаңыз, окусаңыз, байлар жанагы пара берип кедейлердин балдарын өткөзүп атырды. Мисалы, аны көрсөңүз анау күлкүлү анау Мыржакыпта жазат, бала баары калай анау колуна бир нерсе устап келип жанагы устап келсе анау комиссия карап отурат, колунда бир нерсе колуна жип байлайды ма? Ол уже бир сиыр берди деген сөз жок. Сосын ауруун сурайт жанагы, аны бир периодтай алмайт ауруун. Сондай бир күлкүлүк эпизодтор жазат го Мыржакып мисалга. Сондай бир мынау парахорлук биздин жемкорлук, адилетсиздик халык нааразы болду. Неге мына байлардын балы биз барабыз деп. Сол жерде болсту да өлтүргөнү бар. Бизди биз айдап салып атыр дегендер да болду. Ол бир бөлөк. Сосын негизги арине жанагындай патша өз вадесинде турмады. Аскер алмайм деп биз алып жатыр. Биз одан өз жерибизди өлөйк деген ондай да ураан болду. Ал одан кийин ашаршылык болду. Одан кийин 17 сиз 40-жылдын жылды айтасыз. 40-жылдын жылды айтпай 19 жылы кызылдар казактан аскер жинай баштады го. Кызылдар 19 жылы казактан аскерлик кура баштады. Эч ким иштеген жок, баары үндөмөй кызыл катарында үндөмөй кызмет этип жүрдү. Өткөнү эч кайка кетпейди, сол ауылда каласында. Көнгөн, мен ойлойм, бир себеп сол чыгар. Мисалы, ал Жамбыл ма? Жамбылда. Неме Акмола ма? Акмола. Сүйтүп Актөбө, Актөбө. Сол сыртка кетпейди. Аскерлер кызмет этип жүрдү. Алгачкы кызыл аскерлери 19 жылдан баштап, Оралдан баштап, чыгышка дейин кызыл аскерин өтө көп казактар алынды. Эчтиң иштегени жок. Сүйтүп ал атка минген, мына соңку атка минген ол 16 жыл эмес, ул 29 жылы мынау Батпак Кара көтөрүлүшүнөн башталды. Мисалы, Батпак Кара Амангелди көтөрүлүшү. Одан кийин ал 30 жылдары Созак көтөрүлүшү, Абрал көтөрүлүшү. Бүкүл Адай көтөрүлдү. Бүкүл Казакстанда мен атка мен оларды кырып салды. Түрмөгө камайды, камап ататын атып болду. Ашашлык болду. Идеология жумуш деп атат. 40-жылдын жыл келгенде Совет өкмөтү идеологияны дурстап койду. Ул эртең сенин үйүнө келет алар фашисттер. Баары өз үйүн, отан согусан үйүн, агын коргойм деп кетип жатты го. Эри качып келгендер бар, бармайм дегендер бар, өз-өзүн атып өлгөндөр бар. Немис жакка көчүп чыгып кеткендер бар, ар түрлү болду. Бирок өз эрк менен барып, кайсарлык элек менен кайтып аткандар ул шын мааниде Сталинди эмес, өз элин коргоп атырбыз деп сийинди алар. Ол мына сол идеологиялык жумуш биринчиден. Экинчиден казактын энди өз кайсарлыгы го, энди ал жерде эл менен бирге баары кетип барганда бармайм деп калай айтат ал. Баары менен бирге барып элди көрсөттү. Казактын саны аз болсо да баарлык деректерден карасаңыз согушта 5-6 орунда турат. Кеңес одагынын баатыры болсун, пулемет менен денесин жабатындардын да арасында деректердин статистикасы бар. Каза болгондордун арасында баар жерде осы орус, украин, белорус, татар, еврейлерден кийин казактар турат. Саны боюнча. Сондуктан өтө кайсарлыгын сондай көрсөттү. Курметтүү көрөрмөн кауым, бир шындыгында да бир тушумду бир гажап сухбат болду го деп эсептейм. Ага келип пикир билдирип тилегимизди жыкпай сухбатка келгениңизге көп-көп рахмет.